Заңсыз активтерді мемлекетке қайтару жалғасып жатыр. Бүгінге дейін 344 жылжымалы және жылжымайтын мүлік анықталды. Оның 131-і шетелде. 448 миллиард теңге болатын құнды қағаздар жайында мәлімет бар. Сондай-ақ 220 триллион теңгені құрайтын банк операциялары, оның ішінде 1,4 триллион теңгенің күмәнді операциялары тексеріліп жатыр. Бұл туралы премьер-министр Алихан Смайловтың төрағалығымен өткен арнайы комиссия отырысында айтылды. Қазірге дейін реестрге енгізілген кейбір тұлғалар бойынша кінәсін мойындау және заңсыз алынған мүлікті өз еркімен қайтару туралы процессуалдық келісімдер жүргізу жоспарда. Бұған қоса осы тізімдегі жекелеген субъектілердің күмәнді активтерін қайтаруды мәжбүрлеу талаптары да қойылады. Мемлекет басшысының заңсыз активтерді қайтару туралы шешімі әділетті Қазақстанды құру процесінің жалғасы. Екі жыл ішінде елімізге 1 триллион теңгеге жуық сомаға активтер қайтарылды. Біздің ортақ міндетіміз заңсыз шығарылған активтердің қайтарылуын қамтамасыз ету және оларды қоғам мен мемлекеттің игілігі үшін пайдалану. Комиссиямен бірнеше негізді деген сұрақтар қаралды. Оның ішінде бүгінгі комиссияның шешімімен заңның субъектілер тізімі толықтырылды. Жаңадан тізілімге енгізілген тұлғалар тиісті хабарлама алып, олар бойынша активтер қайтару жөніндегі комитетпен тексеру және басқа да бақылау шаралары жүргізілетін болады. Оның аясында біз сол тізілімдегі субъектінің активтерінің пайда болу заңдылығын тексереміз.